Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Шардар ауданындағы балық етін өңдеу зауыттары шикізат тапшылығына кезігіп отыр. Жыл сайын жасанды теңіз қойнауынан бар болғаны 3,5-4 мың тонна ғана балық ауланады. Ал кәсіпорындардың шикізатқа деген сұранысы бұдан 3-4 есе көп. Балықшылардың айтуынша, бүгінгі таңда кәсіптерінің ілгері баспауына кедергі көп, қолдау аз болып тұр. Салаға маман жетіспейді. Ветеринария, жем азықты субсидиялау және тауарлық балық сату ісі дұрыс жолға қойылмаған. Мана шаруашылық торын шарбақтарды балық өсіруді алғаш қолға алғандардың бірі. Суға тұқы және бекіре шабағын жіберген. Күніне 5 мезгілік қолдан азықтандырады. Шетелде өндірілетін жемнің бағасы тым қымбат, ал өзімізде шығатыны құнарсыз. Бірінші мәселе жемге берілсе, балық жемін берілсе. Екінші мәселе біз сол лекарственный препарат балық ауырған кезде соған субсидияласа. Одан кейін ВОЗ біз сондай құндылық тұқымдарды кіргізген кезде шетелден сол мысалы пошлиналар сияқты жеңілдіктер болса деп не қыламыз. Сазан мен бекіре тұқымынан өзге балыққа да сұраныс көп, бірақ оларға субсидия берілмейтіндіктен көбейіп жатқан жоқ. Шардарадағы балық етін өңдеумен айналысатын 5 зауыт болса, шикізат іздеп шығарғырып жүр. Оның үстіне браконьерлік те тыйылмай тұр. Биылдың өзінде заңсыз тор құрған 54 азамат әкімшілік жазаға тартылған. Олардан 5 миллион теңгеден астам айыппұл өндірілді. 3 қылмыстық іс болған. Жаңағы өріскел бұзған. Тоқпен балық аулау, одан кейін жаңағы балықтың мөлшері көп болса, жаңағы сол қылмыстық іске тіркеледі, құқық қорғау органдарына өткізіледі. Егістік немесе жайылымдық жерінен жасанды тоған істеп, балық тұқымын көбейтумен айналысып жатқан шаруашылықтарында жұмысы қиын. Жердің нысаналы мақсатын өзгерте алмай елек. Сделать более привлекательный этот бизнес по рыбоводству. Бизнестің бұл түрін дамыту мақсатында мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау шараларына бірқатар өзгерістер енгіздік. Атап айтқанда, инвестициялық даму, балық етін өңдеу және аналық тұқымды ұстауға, ветеринарлық препараттарды сатып алуға кететін шығындарды субсидиялау мәселесі көтерілді. Субсидиялау заңына енгізілетін бұл ұсыныстар жуырда көпшілік талқысына ұсынылады. Сондай-ақ, балық шаруашылығындағы маман жетіспеушілігін шешу үшін білім министрлігіне балық өсіруші, ихтиолог, ихтиопатолог мамандарды даярлау туралы хат жолданды. Қазіргі қажеттілікке сай жоғары оқу орындары жыл сайын 100-ге тарта білікті маман оқытып шығаруы тиіс.